Елімізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы пәрменді күрес жүргізіледі. Грекия халықаралық ұйымы Қазақстан үшін 27 ұсыныс әзірледі. Оның арасында жауапты органдардың тәуелсіздігін қамтамасыз ету мен мүдделер қақтығысына жол бермеу бар. Сонымен қатар мемлекеттік органдардың шешімді ашық түрде қабылдап, мемлекеттік сатып алу үстінде ауыжаласу әрекеттерінің алдын алу ұсынылды. Аталған заңнамалық талаптар 2 жыл аралығында жетілдірілуі тиіс. Айта кетейік, жемқорлыққа қарсы мемлекеттер ұйымының отырысы Францияның Страсбург қаласында өтіп жатыр. Қазақстан бұл ұйымға кірген Орталық Азиядағы жалғыз мемлекет.